Ей, не жігіттер, бұл Нелло арнасы, армысыңдар, көрермендер! Бүгінгі видеода мен Sony Vegas 15 программасын компьютерімізге немесе ноутбукке қалай жүктейді, сол жайлы айтатын боламын. Видеоны бастамай тұрып, осы видеоға лайк басып кетейік және арнаға жазылуды ұмытпайық. Ал біз видеоға кеттік. Sony Vegas программасын қалай жүктейді? Осы видеоның описаниясына кіреміз, осы ссылкаға басамыз және сайтқа кіреміз. Сайтқа кіргеннен кейін астқа қарай түсеміз, «Скачать торрент» деген кнопканы басамыз. Бұл Sony Vegas программасы бұзылған, яғни бұны ешқандай ключ немесе активация жазып керек емес. Бүгінгі туториал осы. Келесі қызықты туториалдар көргілеріңіз келсе, міндетті түрде арнаға жазылайық, видеоға лайк басып кетейік және де өз ойымызды комментарийға жазайық. Сіздермен болған Нелло арнасы. Амандықта жүздескенше!